Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Маған көптеген менің көрермендерім, осы канал саған не үшін керек? Қазақтың тарихын, ақтаңлақтарының ашуына не себеп болды деген сұрақтар қойылып жатыр. Осы сұрақтарға мен келесі сөздермен жауап бергім келеді. Көп білгеннен не пайда, айналаңмен бөліспесең, көп оқығаннан не пайда, тыңдайтын құлақ болмаса, көп зерттегеннен не пайда, еліңе, жеріңе, ұлтыңа қызмет етіп, пайдасын келтірмесе. Сондықтан да ең басты мақсат, құрметті ағайын, қазақтың тарихын осы қазақ халқына тарату, қазақ еліне білдіру. Өзімнің біліп, өзімнің зерттеген нәрселерімді ішімнен сақтағаннан ешқандай пайда көріп тұрған жоқпын. Сондықтан да ең басты мақсат, білгенімді, оқығанымды, зерттегенімді елмен бөлісу ағайын. Әйтпесе бұндай білімнен не пайда? Көгілдір көлден не пайда, жағасы жайсыз жар болса, суы ащы балық аз, жиегі таяз тар болса. Көк аспаннан не пайда, көгінде күн күлмесе, қыздар жиған мақтадай, ақша бұлттар жүрмесе, биік таудан не пайда, шыңында ақ қар жатпаса, сылдырап аққан тау суын, сүйсініп балдай татпаса. Жайқалған баудан не пайда, жемісін жазда татпаса, шаршап бір келіп жұмыстан, саясында жатпаса, жарық күннен не пайда, үйіңде таңың атпаса, бұл өмірде қызық не, бұзығың шулап жатпаса. Байлықтан жиған не пайда, артыңда ұрпақ қалмаса, түн ұйқыңды бөлгізген, сәбиден қолың талмаса, ер жігіттен не пайда, қолына қару алмаса, елін жарын туғанын дұшпаннан сақтап қалмаса. Аталы ұлдан не пайда, аталы сөзді ұқпаса, арақ ішіп мас болып, үлкенді үлгі тұтпаса, бір туғаннан не пайда, бірлігі оның болмаса, ыстыққа бірге жылынып, суыққа бірге тоңбаса. Ағайыннан не пайда, көр алмай сені күндесе, фәнидің жалған екенін тірлікте ойлап білмесе, сансыз достан не пайда, жаныңды сенің сезбесе, шындықты бірге іздесіп, қиындыққа төзбесе. Ой, Жәке, баяғыда ана Бауыржан шоудан бастады ғой. Иә, осы өлеңге бәрібір жетпейді. Бүкіл әні жақсы, бәрі осы әнді мен жақсы көремін. Баяғыда Нұрмұхасан осы Бауыржан шоудан бастады ғой. Ойбай, екеуін сахнада ән айтып тұрған жерінен қыздар жұлып жейтін еді ғой. Қартайып қызық көрмесе, асырап баққан ұл қызың, қарызыңды өтеп бермесе. Сұлу қыздан не пайда, ресторан жанын торласа, доллар үшін әркіммен ар намысын қорласа, сұлу жардан не пайда, тірлікпен ісі болмаса, іздеп бір досың келгенде, иіліп төсек салмаса. Көп білгеннен не пайда, пайдасыз іште сақтасаң, жастарды жиып қасыңа, білгеніңді айтпасаң, мен пақырдан не пайда, тыңдайтын жан болмаса, білімдіден шыққан сөз жүрекке барып қонбаса. Ой Ойымды жинап келгенде айтарым саған азамат, мұратыңа жетпесең, жамандыққа беттесең, ақыл айтқан адамға өзің білен кетпесең, бұл өмірде не пайда, халқыңа қызмет етпесең. Бұл фәниден не пайда, бұл жалғаннан не пайда, халқыңа қызмет етпесең. Бұл фәниден не пайда, бұл жалғаннан не пайда, халқыңа қызмет, халқыңа қызмет етпесең.